жаратылышта эки түрлү жагдай бар да. Мына жаратылышты мына керемет аркылуу таануу. Жаратылышты өзүн жаратылышты керемет аркылуу таануу. Керемет деген эмне энди? Кезинде керемет аркылуу тааныды ол жындар элемине. Сүлеймен пайгамбарын алды, жындар анау такта кел деди. Көз жашы жумганча акылым деп жындын бастыгы акелди да анау буну. Ол адам го энди баксы, кара баксы. Акелди да коюп койду. Я болмаса, я сол фоксник го ол. Ол керемет аркыл. Сонун адамдарга солай багынды. Сондай керемет жасайтын адамдарга болду. Олар башкаруучу болду. Ол кара баксылык. Осы убакта канау казыр де бар го энди. Бар. Осы кереметке табыну болду. Энди экинчи жагы Алланын хикметине табыну. Табыну дегендин өзү biz Allah'ın hikmetini, o hikmet deyin Allah'ın kılımı. Allah'ın kılımı. Biz şimdi olsun beri, buna kengi olsun keremettin beri birte birte bilimge aynalıp boldu kazır. Bilimge? Ya, bunun keremet et, buna nege, kilimge minette aşık bu dedi. Ne? Ya, özü çok bu kudu, koz kalısı, kıymıldı, son baskar olan. Adamda da yemdeu keremet et de, senin avruğundu at da, malga köşere salat. Olsun beri kazır, yendi, kazır tüpen senin müşüğüne deyin ağıstıratın dərinci gitti. Onun beri bilimge aynalıp boldu. Biz şimdi bilimge tabunatın bulduk da. Kay el bilimde olsa, енді сон мен керсе, соған табыну біздің қазір саясатымыз өзі, Назарбаевтың саясаты 30 ел білімділігі табыну. Яғни оның кереметіне табыну. Хикметіне емес. Ал екінші мына хикметі, ол енді ілім арқылы еді. Сол ілімді, енді ол дінді тек қана ілім деп бөліп алды. Дін енді ол анау керемет білімде болу керек, дін ілімде де болу керек. Дін ақыл өндіру керек. Біз енді дінді ақыл өндірудің орнына біз енді не істедік? Онда ілімнің біліміне табындырып жіберді. Анау қазір тарихатшыларды қайсаң, бәр шетінен жынды не айтып отқанын өзі білмейді да. Біздің піріміз деген пәленді ашқан енді ол адамға пайда бермейтін дүние шіркінде қандай ілім сонда? Егер де біздің сол іліміміз ақыл өндірмейтін болса, бізге денсаушылығымызға, өмір сүруімізге, ғылымға, ғылымда болуға егер де қызмет жасамайтын болса, ол дін емес. Міне, осындай жағдайға келді, енді мына хикметті тануды біз жоғалтып алдық. Ғылым деген не ол? Ғылым деген Алланың хикметімен көрінеді, ол қандай? Ол хикмет барлығы. Анау тұрған, өсіп тұрған ағашта да бар. Егер де сен жүрегің тынсаң, ағаштан сен соның Алланың ғылымын табасың да, хикметін. Неге анау алма ғана болып өседі? Неге ол өрік болмайды? Сол сияқты әрбір жанды жаратылыстың сен Алланың хикметін танисың, құмырсқаның өзін зерттеп-зерттеп, онда бір керемет, сонда өздері тіптен сиыр да сауады екен құмырсқа, оның бәрі білім арқылы зерттеп таныды ғой. Бірақ соны қалай жаратты Алла Тағала енді? Ол қалай жаралды дегенге келген кезде бәрін шектеп қойғанда, ол ана табиғат өзін жаратты. Өзінен өзі осылай пайда болды деген. Сөйте-сөйте осындай біз ана жаратылыстық ілімнің бәрін жоғалтқаннан кейін хикметін біз адамның өзіміздің жаратылу хикметімізді жоғалтып алдық та, алдық та. Сен қазір сен әйтеуір бір ата тегінде біреуге ұқсайсың. Қайталап тұрсың да. Бірақ саған айтып қойған сен өзінен өзің осылай пайда болдың. Я бір ана кілеткен дінкеден осылай пайда болдың. Болды, сен оны артық сен білуіңе тиіс емессің. Сонан артық білмеуің керек. Ал бірақ сен ол тек дегенің реинкарнация ғой қарап отсаң. Сен тек арқылы жалғасы ғой. Иә, жалғасы ғой. Тек арқылы сен бұрын ауру болғансың, сол қайттан ауру болып өмірге келесің. Тек арқылы сен бұрын кемсіз болған едің, қайттан өмірге кемсіз болып келесің. Тек арқылы сен бұрын сондай бір ерекше бір қасиетті болып едің, сен тек арқылы сен қайттан қасиетті болып оянып тұрсың, келіп тұрсың. Біз қосын, тек қана сенің неге, мұна жердігіге байланысты сенің түрің, формаң, жаңаға қалыбың ғана өзгеше болды. Сен қалың бейін бұрынғыдың дәу батыр едің, сен қазіргі жағдайда ол ондай тамақ жеуге ондай болмайды, сен осы заманға бейімделдің. Бірақ сол батырлық сөз күш қуатты, сен осы кішкентай денемен ақ меңгеріп жүрсің. Басқарыласың, мінекей. Қару, жарақ, бәрі құралға айналып жатыр ғой. Яғни сен кереметін өзің басқарыласың. Осылай ғып міне тек дегеннің өзі реинкарнация ғой міне жаратылыс. Тектерін тану үшін де сен қалай тегің қайдан келді? Тек деген соны қазақта айтады ғой, тұқым болады дейді. Міне тек деген тұқымың ғой.
Biz osunu joğaltıp aldık da, os keldi de mineki jaña aynalıp kelgende jasandı sana mana nenin özü her tuğumdan payda bolat. Yani koronavirüs degenin özü tuğum koy. Tuğum boldı. Avrunun tuğumun. Son elimge şaş verdi. Yeni son men biz endi elimde osı avru arqılı basqaramız degenge ana yemlik aqmaq soğan kelip tirelip endi özün özün joyıp atır. Ondan kazır mına ata jolındağı maksat mineki ana Allah'ın hikmetini tanıw abay atamız eken. Allah'ın hikmetini tanıw. Ol hikmet qayaqta? En ülken hikmet senin özünde tur da. Senin jaratılış bolında tur. Sonundan sen özünde tanıw arqılı o hikmetlerdi aytıp etsek. Ne, endi sol özün tanıw arqılı sen bükül alem tarasın. Endi hikmet degen qarasan biz ayaq astı jüng bär hikmet. Keşin men Aqtöbe bargan özü bir özünçe hikmet barganda. Эн карап атсаң, биз энди бир казактын баласыбыз, бир тегибиз бир айналып келгенде. Айналып келген тегибиздер, бирок ар жердин мына казакта 7 жер бар, 7 акылым аварай бар да. Солган байланысы энди Актөбөнүн, сен де Актөбөлүксүн. Мен негизги тегим, менин де тегим Актөбөлүк. Энди мен сонда бир байкаган тегим, мына Актөбөктөгү эркектер мыкты да, уюмшул экен да. Негизги теги солай, уюмшул. Aktivinin yerikleri uyumşul. Hani kişiye jastarın gözleri uyansıp alıp ona bülük çıkarıp atkan kerezim bär aktivinin çıkmadı yeriklerin. Uyumşulduk bar. Soğan baylanıstı anla öbülis nesek koygan. Äyelderin kerinşi äyelderin sol yeriklerin basın kosulma uşun kısmet jasat koygan da. Men sonu baykadım. Sen bir jaksılıkka ımtaytın bolsam derew senin äyelinden apandan äjeңнен soyaqtan sınaq tüse bastaydı da. Sen kosmaydı. Erkeklerin basını. Sonundan yendi bu jerde, ana äyelderdi, bu jerde äyelderdin bärin, äyelder bir-birine eşkaçan da kosulmaydı. Jege-jege tara özünçe birine. Bär-bir özün keremet sezinetti äyelderin. Osunday bir erekşelik bar eken da, hikmet kolda. Yağını, ma, biz üç katında bası kosulmaydı, üç katın üçü üç top aşıp aldı. Bär özlerinçe bir nesi bolup ketti da. Sosun endi äңгімелердин карасаң бәр өзінше бастық болғысы келді. Яғни Ақтөбенің қатындарының бәрі бастық шетінен. Бастық құмарлық та. А еркектерінде сондай не ұйымшылдық бар да, соның арасын біріктірмейді. Сосын еркектер өзінше бөлек-бөлек жүреді да. Жігедері. Бұл Ақтөбенің бір несі. Астанада керінше. Міне. Мына енді Маңғыстаулықтарда. Маңғыстаулықтарда ол бұл қасиет мына Маңғыстау басты бөлек. Мына тансаң адайым, танымасаң құдайым деген сөздің өзі бекерден қалмаған. Ол жерде де енді керінше әйелдер ұйымшыл. Әйелдердің бәрі ақын, ақындық сондай шабыт не жолда? А еркектердің бәрі жеке-жеке бір тұлға болғысы келді бәрі. Ол ешкімге бағынбайды. Тек соған бағыну керек, соның бір соны мадақтау керек, соны не болу керек. Сондықтан енді соған байланысты олардың қарама-қарсы әйелдеріне беріп қойғанда әйелдер тез мына еркек сен бір жақсылыққа ұмтылатын болсаң әйелдер ұйымдасады бәрі жабылады да еркек бытшытын шығарады да анау қалай да оны болмайды мінекей осындай ынты сосын енді олардың сосын оны төмендеткеннен кейін олар енді анау жақсылыққа бас қосылмайды жақсылыққа қарай баратын болса оны жеке жеке бәрі тұлға болып кетеді керемет бәрі батыр бәрі әулие болып кетеді да аяқ астынан Ал жаманшылыққа кезде төбелес деген кезде тез қосыла қалады. Әйелдік деңгей ғой ол. Ана көрдің бе әйелдер солай салып қойғанда ана етек басылық деген. Сонда әр мына өзінің мен байқағаным әр бір мына Қызылорданың еркектерінің етек басылығы бөлек. Ақтөбенің еркектерінің етек басылығы бәрі еркекпен өлшену керек негізі. Басқарушы бақташ еркек қой. Мына батыстың еркектерінің етек басылығы бөлек. Мына енді Астана деген қарап отсаң жан-жақтан құралған да. Астанада ең не? Бұнда мына орыстық үлгі басым болып тұр да. Астанада қарап отырсаң, қарасаң орыстық үлгі. Сондықтан енді біз енді барлық не Астана арқылы мына орыстық әдетті біз таратушымыз не. Мына Астана қалған орыстық, сен өзіңде де сондай бар қарап отырсаң. А бұрын Ақтөбелігіңді жоғалтып алғансың. Енді екінші жағынан мына Ақтөбе мына маңда табаныма кірген шөңге маңдайыма кірсін дейді ғой. Таванның ағаратын жері, таваның жерге жалғанатын жері Ақтөбе. Мінекей. Мына христиандық дінінде жалғанатын жері Ақтөбе.
Христиандык аркылы жалган эмнер Актөбө. Сол энди Актөбөдө соно тана торлап туруп, эвлистин жауып туруп, мына осындай диндин де алгы вахаптар, салафиттердин бир Актөбө жыйнагында калайда алма казак калкын өсүрмөдүн несе го? Масхаптын да несе ондо жерде бөлөккөн акбалы. Осындай кылып Актөбөнү жаңып дегенде биз энди үч жерде орналастырып да калайда Актөбөнүн мына көк мен жалгануу, жер мен жалгануууда биз үч рет мына орда ауыстырдык, келди. Канча дегенде энди әлсиз болса да энди мына жигиттердин уюмчулдугу бар. Уюмдаса билди, айтыйбыр. У жерде карасаң эркектер көп. На уюмчулда бар, уюмчулук бар эркектерде түбүндө. Сүйтүп биз энди Ойсыл Каран атага дейин осы биз зират калайда аяктадык, яны жалгадык. Жалганды энди Ойсыл Каран дегенибиз өзү кут пайгамбар. Бир жагынан Салих Куранда түшкөн, Куранда эки пайгамбардын аты менен белгилейт. Салих, кут. Үчүнчү жагынан алемдин Магди деп күтүп атканы осы Малик Сыдык Актөбө. Баарлык кубат немен эң үлкен кубаттар мына мал түйө го. Мына түйүлүк кубаттар Райымбек атада түйе, Акбора, Карабурата, Абылай хан ата, осылардын баары айналып келгенде түйе менен байланыштуу Малик Сыдык сонун түйенин пири Ойсыл Каратада турду. Бирок энди бул жерге келди, мына ол катындар шабуу жасап, ана әкимшілік аштырмайды еш качанда. Соған қарама қарсы жұмыс істеп жатыр қазір. Қалайда қазақ халқын бұнда жалға қоймайды. Сосын енді маңдай өзі ашылатын бұрыш сол жерде отыр, бұрыштың. Маңдай өзі ол Есет Батыр Бекет ата үш бұрыш мінекей сол жердің чакрасы ашылатын маңдай өзі. Яғни Ақтөбе деп бекер айтпаған ғой. Сол жерден ақпарат біз енді қалайда сол Ақтөбенің орда-ордаларды көбейтуіміз керек қалайда. Ақтөбені қалайда сол енді мына осы мына әсіресе мына әйелдердің мына жеке мықтылығын пайдалану керек та жеке-жекен. Оған енді мына сұсты еркектер керек та әйелдер үнемі басып отырып бір-бірін. Әйелдердің басы біріктесе Ақтөбенің ол кезде еркектер түзеледі. Бірінші сол әйелдер де тұр. Болмаса әйелдердің басы қосылмайды. Олардың бәрі қана жүрегі ашқыш болып кетеді, керемет болып кетеді да оның абайдың. Осындай мына бұның бәрі неден? Олар біздің тектіліктің хикметтері бұның бәрі тұрған. Енді қазір енді біз мына Астанаға келіп болса, Астана енді мен ана жаққа барғаннан кейін әскердің бәрі қазір менімен жүреді, сол жаққа барды ғой. Қанша деген менен өте бір қиын болды. Мен оны байқадым, сездім. Сол қаралықтың мына әйелдердің шабуылына төтеп беру мен өзім бармағанда ол кез келген еркекті шашып тастайды екен да. Соның өзінде талай еркектер жоғалып кетті аясынан. Мына бізде жүрген еркектер үйіне шақырып алып біреуінің қызы біреуінің әйелі біреуінің жиналыс жасап сен сектаға кіріп кеттің сен өйттің деген сияқты ол жақтың бәрі әйелдердің бәрі ақылды шетінен керемет бәрінің әуле бәрі сондай болған жатын осындай жағдайлар болды енді қазір қанша дегенмен орда жұмыс істеп жатыр Талғат сол жаққа кетті қазір қамшы иә жалғастырып жатыр әрі қарай кете береді енді маған аманат неған батыс пен шығыс жалғайсың деген мен енді шығысты ойлаған енді Мұратқан жіберемін да сол өзін сөйтсем мен мына Ақтөбеде жатқан кезде маған тағы аян келді өзің барасың деген да сен өзің барасың сөйтсем мына пойыз трамвай жүрген қала екен сұрастырсам өскемен екен енді өскеменнің қандай айырмашылығы бар деп сөйлесем халифа алтай атамыз сол жерде туған екен ғой ол жерде біраз ғұламалар жатыр екен ашылмай жатқан бір екінші жағынан енді ол жақта қандай жаңағы ерекшелік бар еркек пен әйелдің қарым қатынасынан болады да егер де мына көбінесе әйелдер зерттеу керек әйелдерде қандай қарсылық болатын болса демек соған байланысты еркектерде сондай тектілік бар деген сөз тектілік еркектерде тұр да оның қарсылығы қасиеті әйелдерде болады сондықтан қазіргі біз жағдайда ең бірінші біздің әйелдеріміздің қасиетті меңгеру басты назарда болу керек да ең бірінші біз әйелдер тазалықты меңгермей сол жанға керекті өзінің қасиет қуаттарына жалғанбай біз ешқашанда мына ата жолы көгеріп көркейеді деген оның бәрі бекер сөз бізге қазір ең басты сол әйелдеріміз қалайда түзелу керек әйелдер арқылы жаман емес қазір ізденіп жатыр ғой бірақ екі жылдық көбейіп әйелдер арқылы сонымен енді өскенмен мен сөйтіп шығысты көтеріп жалғайтын болсақ әрі қарай енді қазақ халқы қайда барады деген бір сұрақ туындап жатыр да біз не істеуіміз керек деген мінекей қазір бұған да сұраққа жауап бар енді ол үлкен індет басталады мінекей бас ауруы
сарсу баста көйөт. Ол мына қазіргі мына тымау ол әшін ақ ол, мына әшін басы ғой тек тымау дөйтін. Ертең ол екінші кезең басталған кезде сенің тұмсық қабың да, сенің 1 метрің де, сенің бейлің бейліктерің өзі басымен қайғылады. Оған ешқашандай дәрі де, оған ешқандай ем болмайды. Ол мына төбедегі орай арқылы кіреді. Мінеге орай арқылы, орайда тесік бар ғой. Көбісі қатып қалған, төбесі ашық жүріп, жалаң бас жүреді, бас терісі ағын, сосын сол құлақтан кіреді көбінесе. Сөйтіп сол мына жылан кішкентай құрттар ғой, энергетикалық. Энергетиканы Алла Тағала қазір соның есігін ашып жіберетін болса, қазақ халқы қырылып қалады мүлдем. Сол мына ұя салады миға. Қазір мидың бәрінде сарсу көбейткен, сол сарсуға миға ұзады, енді оны ешқандай емдейтін, ешқандай әлемде оның медицинада да, неде де ол жоқ. Мінекей оның вакцинасы да табылмайды. Міне осыған келіп біз тірелдік. Бұл үлкен қайғы қасірет. Одан кейін әрі қарай мына ішектің мына қазір шалбары киіп қалай болса шашын жайып жүрген ішектің құрттауы, мінекей мына тырнақ өсіргендерге сонымен бірге қазір мынау бір елді жазалайтын болсам оның дәулет мастарына барысты ашып қоямын деген. Қазіргі бізде мына парақорлық, жемқорлық қандай тіптен мына пол жуатын болса да соған да сен ақша төлейсің, кәдімгі пара беруің керек. Осылардың бәрі таңбаланып болды. Олардың бәріне қасірет келді. Мен баста қазақта 10,000 номадтық нәсіл бар, тек бар, яғни сонан 100,000 тарайды дегенде мен таңғалам мүмкін емес деген. Шынымен мен көп ұзақ жылдар бойы сенбей жүріп қарап отырсаң соған келіп тұр. Мінекей келіп тұр, осы тымау соған дәлел болып тұр, мінекей соған келіп тұрды. Бұның арты қасірет. Бірақ екінші жағынан біз қазақ халқы да қазір ешқандай қазір бізде тұрып тымаумен ешқандай ауырмайтын, біз иммунитетіміз жоғары топты қалыптастырдық. Ертең осы бас ауруына да, ішек құрттарына да, әрі қарай дененің құрттап кетуіне де осылардан қарсы тұратын біз топты қалыптастыру үлгердік. Яғни қазақ енді әлем қырылғанмен де соның егесі қазақ ұлты болып қалады. Біз ұлттың негізін қалыптастырып тектілікті үлгердік. Мінекей алланың мінекей қалауымен соған қазір қазы қағылды. Әрі қарай біз жетіле береміз, көбейе береміз, қатарымыз өсе. Ертең мінекей амал жоқ, әлем қазақ халқына тартылады, қазақ тіліне кіріккен зерттеуге тартылады, қазақтың тектіліне осы ауырмайтынына, бірін бірін емдейтініне қуат қоса алатынына әлем ертең қызығып соған тартылады. Бірақ оған дейін бізде отырған мына мәңгүт билік, бізде отырған ол билікке мәңгүттігіне себеп отырған біздің мына отырған ғылымды, білімді деген қауым, бұлардың бәрі азап көреді. Мінекей осыған келіп тірелдік. Ал енді бұған қуануға болмайды. Себебі оның бәрі тұрған біздің нәсілге, тегімізге түскен құрт, ағаштың діңіне. Бұлардың бәрі бір уақыттарда біздің 100 жыл айналып бара ма, 200 жыл айналып келе ма, бұлар қайтадан өмірге келеді. Бұлар осындай тағы да қазақ халқын азғырады, неге әртүрлі неге тартылып. Бұлардың бәрі нәсілдер сендерді өзге ұлттың нәсілінен жаратан деген Алла Тағаланың Құранның хикметі осы мінекей. Бұндағы қазіргі қазақтың өзінің топырағынан жаралған 10,000 ғана тек адам бар. Қазақтың өзінің топырағынан жаралған. Қалғандарың бәрі өзге нәсілдердің. Қазір мына опты алпыста деп мына орыспен ерегісіп отқандарың бұрынғы орыс нәсілдер. Шиванистер бұлар. Көрдің бе, ғана қазақ болып оянды да енді кері қарама қарсы орыс жек көреді. Кезіндегі мына жоңғарлар, мына көшеге шығып қазір біз билікті аударып төңкеріп, осылар жоңғар нәсілдер, қалақ қалмақ нәсілдер. Біздің арамызда Қытай да көп, біздің арамызда кәріс те көп. Мына латын тілінесін таңбасына құмарлардың бәрі осы мына еуропалық нәсілдер бәрі отқан. Қазір мына орысша сөйлеп отқан оның бәрі орыс нәсілдер келіп отқан. Осындай қазір біздің арамызда 10,000 мына өзіміздің қазақ нәсілі бар анық. Енді соны біз 100,000-ға көбейтуіміз керек, сонан енді тарау керек. Сонымен бірге қазір мінекей ел билігі ауысады. Мінекей ел билікке үкім түсті. Тоқаев өзінің жұмысын атқарып болды. Бұдан артық ол ештеме істей алмайтын өзі дәлелдеді осы тымаумен ақ. Қазақ халқын кәдімгі Белоруссиядан да төмен алтыда Қытайдың тымауына, Қытайдың нәсіліне байлап қойды. Біз Қытай емес, біз онымен ауырмаймыз ешқашан да. Ол қара нәсілдердің кесі. Ол қытайлардың қателігі де сол, ақ нәсіл туралы оларда хабар болған жоқ. Хабар болмағаның да бір нәрсе, оған біздің Қытайда қазақтарымыз көмектесті. Оған себебі олар қазақтар зерттеп отыр ғой. Ол біз зерттеп отқан жоқ.
Мына бизге әле ата жолын зерттеп қанымыз алған онда әлемде болған жоқ. Олар сол жердегі қытайланған қазақтар зерттеді. Мына кім Серікжан Біләш деп отқан жаңа Дүкенбай Есенбай деп аттарына жаңағы өздерінің әкесінің аттарын тіркеп алғандар, осылардың бәрі қытайланғандар. Неге? Оларда таза қазақтық Da kader Kıtaylıların konusunda taza kazaktıkları az. Mümkün barışa birinci yarım. Bırak jalpı nesilleri soğan beyim deyip bitkin. Mümkün olsa tektilik duralı biz endi oğumda terin getu gerek. El jazılatın kavırlar var, aydılatın kıpya sırlar var. Bırak bizden kader jağlayda ol bilimde köbete bergenden biz onun payda yok. Biz kader olsa Өзіміз қазір ата жолында бар білімді сіңіруіміз керек. Осыны амалға айналдыруымыз керек. Қазір мінеке Ақтөбеде орталық орта ашылды. Яғни орталық қоған ешкімнің де қатысы жоқ. Осы ата жол қорынан қамтамасыз етіліп тұратын ортақ орда. Оған ауыстырып тұрды өзіміз басқарамыз. Сол сияқты осындай ортақ ордаларды аша береміз.